Жасанды кейіпкерлер, шынайы драматургия. Бішкектегі халықаралық қуыршақ өнері фестиваліне Қазақстанның, Ресейдің және Өзбекстанның театр ұжымдары қатысып жатыр. Салтанатты шара кеңес дәуірінде қуыршақ өнерінің негізін қалаушылардың бірі Виктор Швенбергердің 150 жылдығына орай өткізіліп отыр. Үш күн ішінде 9 қойылым. Бішкектегі қуыршақ өнері фестивалінің бағдарламасы осындай. Алайда бұл қойылымдар тек балаларға ғана емес, ересектерге де арналған. Алматының мемлекеттік қуыршақ театры белгілі орыс жазушысы Антон Чеховтың шығармасына негізделген «Каштанка» пьесасын қойды. Көңілді әрі өнегелі әңгімеде такса тұқымдас күшіктің еркіндік пен қожайынға тәуелді тоқшылық арасында таңдау жасайтыны баяндалады. Басты кейіпкердің шешімі мен әрекеттері кішкентай көрермендер үшін үлгі тұтарлық дүние. Характер у него не очень такой серьезный, грубый, а он очень мягкий. Оның мінезі ауыр емес, керісінше өте жұмсақ. Әрбір адам өзіне үйреншіксіз жерге тап болғанда, өзін қолайсыз сезінетіні белгілі. Әңгімедегі басты кейіпкерде қожайын ауысқанда дәл сондай жағдайға тап болады. Қазақстандық актерлер бұл қойылымның балалар арасында өте танымал екенін айтады. Бұл спектакльдің қай қалада болмасын көрермені көп. Қуыршақтар драматургиясының маңыздылығы туралы Виктор Швамбергердің өзі де айтқан. Кеңес дәуірінде өнердің осы саласының негізін қалаған тұлға өмірінің бір бөлігін Қырғызстанда өткізген. Ал балалардың қойылымнан кейінгі көңіл күйі қуыршақтар театрының ғұмыры ұзақ болатынын аңғартады. У него был один хозяин, потом другой. Такса итінің екі иесі болады. Араларында таңдау жасап, алғашқы егесінің қолында қалуды жөн көреді. Ал оқиға соныңда бірінші қожайының төрт аяқты досына жасаған жағдайы туралы айтылады. Айта кетейік, Бішкектегі қуыршақтар театры фестиваліне тағы бір қазақстандық ұжым қатысты. Маңғыстау облысынан келген театр жұрт назарына Айжан әжейдің ертегілері қойылымын ұсынды. Сахнада Мәскеу мен Ташкенттен келген шығармашылық ұжымдардың да өнерін ескерсек, қырғызстандық бүлдіршіндер үлкен рухани азыққа кенелді деуге болады. Мейірлан Алтынбек, Бақыт Чермашев, арнайы хабар 24 үшін, Бішкек, Қырғызстаннан.